Көрдім кешінде. Келеміз содан өнер көз, өнер көшінде. Айтайын бәрін бүгін кешінде. Ол кезде Меліс Оралдан еді, Дәулеткерейлер оралман еді. Айтыстың сәні Ақмарал менен Карима апам Оралба еді. Аманжолдарда мақам көп еді, Мұхамеджанда сақал жоқ еді. Бекарыс киллер атанған еді, ал Серікзатта атақ жоқ еді. Оп, оп, черно белый фотка, иттерде түгілі болмады сотка. Жүрсіннен бөлінді топ бала, ішінде Айнұр бар, оппана. Одақтан мейлі шығарып таста, жаланы жүкің жабады босқа. Сақалға бола сектаға қоспа, біз ханафиміз из 90. Оу, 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 it's my life. Үшеуін қатты айтысып қоясыңдар ма, не? Айтып жіберіңдерші.